Сәлем достар, бүгін бізде зымыран үлгілеу сабағы. Біздер спорттық зымыран үлгісін жасайтын боламыз. Ол үшін бізге не керек? Ол үшін бізге бірінші қалып керек зымыран. Бұл обтекатель дейді, зымыранның басы. Келесі бізде корпус және де құйрық бөлігі, конусной часть дейді. Бұлар бөлшектеп жасаймыз да бір-біріне қосатын боламыз. Осылай көрінеді. Және соңғы бөлігі бұл бізде стабилизаторды корпусқа кілелеу үшін керек болады. Және тағы бір бөлігі, мына бөлік моторный отсек деп аталады. Бүгін біздер зымыранның басын құрастыратын боламыз. Басқы бөлігі обтекатель. Ол үшін бізге A4 форматтағы қағаз, A4 қағазға шығарылған шаблонымызды қиып аламыз. Артығымен қиып алсаңыз да болады. Қалған бөліктерді келесі сабақта жасаймыз. Обтекательдің жоғарғы бөлігі. Қиып алдық. Ортаңғы бөлігі. Сіздер видеоның астына шаблондарды жүктейтін болам. Соны өздеріңізді жүктеп шығарып алсаңыздар болады. Мен кішкене тезірек жасап жатырмын, сіздерге түсінікті болу үшін. Үйден отырған кезде, басқа уақытта құрастырған кезде асықпай құрастыруға болады. Төменгі бөлігі. Шаблондарды қиып болдық. Арт қағаздарды былай ақтастырып тастайық. Ендігі бөлікті желімдейміз. Қағаз клейтін клей, обычно бумажный клей дейді. Қалып аламыз. Жоғары бөліктен бастаймыз. Алдында столдың жиегіне осылай кішкене қағазды жұмсақ алсаңыздар болады. Сосын асықпай отырып, жиегіне желімдейміз. Кішкене бүйтіп жабысып кету үшін келтіріп алсаңыз болады. Сразу қалыпқа жабыстыру қиындау болады. Қалыпқа аламыз да бастырамыз. Бұл жоғары бөлігі дайын болды. Келесі ортаңғы бөлігі клей жабып аламыз. Қалыпты осылай қағазды тез желімдеу үшін қолданады. Қалыпсызда құрастыруға болады. Онда кішкене қиындап түсуі мүмкін. Екі бөлікті біріктіріп алайық. Ескеретін жағдай, қағаздың шоқ дейді, жігін алмастырып отыруға болады. Ол үшін тепе-теңдікті сақтау мақсатында. Мынаның жігі, мысалы, мына жағына жіберсеңіз, келесі ортаңғы бөліктің жігін оған қарама-қарсы қойсаңыз болады. Осылай кішкене іріктіріп алып, содан соң қалыпқа салып тексерсеңіз болады. Екі бөлігі дайын болды. Клей жағымыз. Клей тезірек жақпасаңыз көгіп кетеді. Сол үшін қосымша клей жабуға тура келеді.
осындай қателіктер кетуі мүмкін. Сол үшін асықпай жасағандарыңыз дұрыс. Осы сіздерде де осылай болып шығу керек. Сосын қалып қалмаған жағдайда қолмен де жабыстыруға болады. Осындай тек тілмен сіздерге тек тезірек жасау үлгісін түсіндірдім. Сіздер асықпай жасаңыздар. Келесі сабақта біздер оның қасында юбка дейтін болады, соны жасаймыз. Сосын ары қарай корпус, сөйтіп бөлшектерін жасап болғасын құрастырамыз. Алдағы уақытта шығарып аламыз. Келесі кездескенше сау болыңыздар.